Талдықорғанда бірінші қаңтардан бастап қоғамдық көліктегі жол жүру ақысы 20 теңгеге қымбаттады. Егер осы уақытқа дейін талдықорғандықтар 60 теңге төлеп білсе, жаңа жылдан бастап 80 теңге төлеп жатыр. Облыс орталығында 29 бағыт бойынша 7 мердігер мекеме жолаушы тасымалымен айналысады. Жол ақысының қымбаттауына жанар жағармайдың және қосалқы бөлшектердің бағасының өсуі басты себеп болған. Шахар билігі бұл шешімді жан-жақты сараптап, қоғамдық ұйымдар сүзгісінен өткізіп барып қабылдаған. Бірақ оқушылар мен студенттердің бірінші, екінші топтағы мүгедектер және 70 жастағы зейнеткерлердің тегін жүру жеңілдіктері сақталады. 2015 жылы білсеңіздер жаңағы 1 литр жанар-жағармайдың құны 89 теңге болса, қазіргі кезде 160 теңге болды. Екінші себеп бұл жаңағы қосалқы запчастар. Запчастные части дос, аккумулятор болсын, резиналар болсын, қазіргі нарыққа байланысты 40-50% көтерілген себебі бойынша осындай шешімге келді.